Синоптиктер биыл да қуаңшылық болады деп отыр. Жазда күн ысып, сынап бағанасы 40 градусқа дейін жоғарылайды деген болжам бар. Ертіс бар тура келсе, шарбаларға оңал болмайды. Түсін сәтте саланы қолдау үшін қазірден бастап қандай шара қолға алынып жатыр? Экономикалық шолушымыз Бақыт Топаевадан білейік. Бақыт, қайырлы кеш, Айнагүл. Я айта кетейік, былтыр аграрлық несие корпорациясы мен қазагроқаржы арқылы шаруаларға 555 миллиард теңге көлемінде қаржы бөлінген еді. Осыған дейін жалпы сомасы 50 миллиард теңгеге жететін несиенің ұзарту бойынша өтінімдері қабылданды. Енді міне шаруаларға тиімді шартпен лизинг ұсынылып отыр. Рет-ретімен бұл нарық айдарында айтып берейін. Алдын ала төлем болмайды, ал сыйақы мөлшерлемесі 22,75%-ға жетеді. Ал шаруашылығы техникасына ұсынылып отырған лизинг шарты осындай, қарыз 10 жылға дейін беріледі. Қазагроқаржы таратқан хабарламада лизингтің шекті сомасы да көрсетілген, оның құны 370 миллион теңгеге дейін жетеді. Жаңадан іске қосылған бағдарлама аясында отандық және шетелдік техниканы алу мүмкіндігі бар. 2023 жыл шаруа иелері үшін оңай жыл болған жоқ. Жайсыз ауа райы салдарынан жиналған өнім сапасы төмендеп, тауар өткізуден түскен табыс тайтарлықтай азайды. Көптеген ауыл шаруашылығы өндірушісін қаржылық жағдайы қиындап, бірінші лизинг төлемдерін жасай алмай қалды. Аталған жайттарды ескеріп, біз жаңа бағдарлама әзірледік. Осы арқылы шаруа иелері өздеріне қажетті техникаларын ала алады. Расымен 2023 жыл өсімдік шаруашылығы үшін аса жайлы болмады. Салдарынан күзгі жиын терім көлемі 22%-ға төмендеген. Астық өнімділігі 15 гектар центнерден 11-ге түсті. Оның ішінде бидайдың өнімділігі әр гектарынан 10 центнерге дейін кеміді. Сөйтіп өңдеуден өткен бидайдың жалпы көлемі 12 миллион тоннадан асты. Ал бұл алдыңғы жылмен салыстырғанда 26%-ға аз. Дегенмен 2022 жылы егін бітік шығып, астық қоры біршама жинақталған еді. Осының есебінен қуаңшылықтың зардабы халыққа аса сезілмеді. Бірақ шаруалар расымен қиын жағдайға қалды. Былтыр жамбылдық диқандар шығынының орын толтыру мақсатында қазынадан 3 миллиард 600 миллион теңге алынған болатын. Жалпы агроөнеркәсіп өнімділігінің экономикадағы үлесі тайға таңба басқандай көрінеді. Ауыл шаруашылығының әр жылдағы даму динамикасына үңілсек, біршама тұрақсыздықты байқаймыз. 2020 жылы аграрлық сектордың ішкі жалпы өнімдегі үлесі 5,16% құраса, 2021 жылы -2,14%-ға күрт түскен. 2022 жылы өнімділік жоғары болып, өсім 9%-дан асты. Ал былтыр бұл көрсеткіш тіптен -7,17%-ға төмендеген. Қомақты қолдау қаржы құйылып жатқанмен соңғы 8 жылда ауыл шаруашылығы секторының ішкі жалпы өнімдегі үлесі 10%-ке жете алмады. Зетенге басылымның сарапшылары осыған қатысты талдау жасапты. Айтуларынша, егістік алқаптарының ауқымы артқанымен астық өнімділігі 22%-ға қысқарды, есесіне көрші мемлекеттердегі көрсеткіш жоғарылаған. Бұл жағдай нарықтағы бидай бағасының төмендеуіне әсер етті. Сөйтіп отандық шаруалардың экспорттан түсетін пайдасы кеміді. Бұл өз кезегінде республикалық бюджетке түсінің азаюын алып келді. Осы жерде ел экономикасындағы экспорты жөнінен бидай үшінші орында тұрған айта кеткен жөн. Еңбек өнімділігі бойынша экономикадағы артта қалған салаға серпін беру үшін мемлекет қолдауы қажет ақ, бірақ оны нарық пен қаржы жүйесінің заңдылығына қайшы келмейтін тәсілмен жүргізген дұрыс. Экономист сарапшы осылай дейді. Яғни бұл үшін мемлекет жаңағы несиелерді, арзан несиелерді ол даму институттарының өзіне емес, тікелей қарыз алушыға, яғни ауыл шаруашылық өндірушісіне тікелей беру қажет. Осы арқылы нарықтағы пайыздық мөлшерлемелер олар бір деңгейге келеді. Яғни мысалы жеке бизнес өкілдері, банктер, микроқаржыландыру ұйымдары да даму институттары да бірдей пайыздық мөлшерлемемен қаржыландыру ұсынатын болса, онда ол осы әртүрлі компаниялар арасындағы бәсекелестікті көбейтіп, өз кезегінде қаржыландыру мөлшерін артуына да және бағалардың реттелуіне де алып келеді. Астық өнімділігі азайса да, ішкі нарықта бидай тапшылығы болмайды. Тек қолда барды дұрыс жаратып, аграрлық салаға көрсетілер қолдау тәсілін қайта қараудың уақыты келген сияқты. Экономистер де, шаруалар да, халық та осыны күтеді.
Бүгінге жасаған экономикалық шолуым осындай болды. Жайна Гүл, сөз сізгін өзіңізге қайтарам. Рахмет. Ал біз хабарымыз жалғастырамыз.